беспокойное биение тысяч молодых сердец, мечты о подвигах, умение десятков тысяч рабочих рук соединила казахстанская магнит. Көктемнің алғашқы мерекесі халықаралық әйелдер күні құрметіне тұңғыш президенттің тарихи мәдени орталығында Қазақстан магниткасының алғашқы құрылысшылары туралы 1959 жылы Алматы көркемсурет және хроникалық фильмдер киностудиясы түсірген Қазақ даласының көркі атты деректі фильмнің кейіпкері Рахима Әжібайқызы мен Сарыарқада самғаған қыран қыз атты жастармен кездесу өткізілді. Кездесуге Рахима Әжібайқызының жұбайы ардагер металлург Ильяс Баймұрзаев, Қарағанды мемлекеттік индустриалдық университетінің жоғарғы техникалық колледжінің оқытушылары мен студент жастары қатысты. Кездесу барысында фильмнің кейіпкері 1956 жылы Талдықорған облысының қияндағы ауылынан Теміртауға келіп, алғашында құрылысшы, онан кейін мұнаралы кранның машинисі болған еңбек ардагері Рахима Әжібаева өзінің өмірі жайлы әңгімелеп, жастардың сауалдарына жауап берді. Ол туралы ақын Тайыр Жароковтың жазған «Краншы қыз» атты өлең оқылды. Кездесу соңында еңбек ардагері Қазақстан магниткасының алғашқы құрылысшысы Рахима Әжібаеваға тұңғыш президенттің тарихи мәдени орталығының алғыс хаты мен бағалы сыйлығы табыс етілді. Ал кездесуде еңбек ардагерінің тағылымды өмірі мен еңбек жолымен танысқан жастар ерекше әсер алып қарасты. Мұндай кездесудің жастарға беретін тәлім-тәрбиелік мәні де зор.